Мемлекет басшысының өкімімен Асқар Досбосынұлы Мұстабеков Қазақстан Республикасы Ұлттық қорғаныс университетінің бастығы болып тағайындалды. Тағайындалғанға дейін ол Ұлттық қорғаныс университеті бастығының оқу жұмысы жөніндегі бірінші орынбасары, оқу-әдістемелік басқарманың бастығы қызметін атқарды. Қазақстан қорғаныс министрі генерал-полковник Руслан Жақсылықов Армениядан келген әріптесі Сурен Папекянмен кездесті. Тараптар өзара қызығушылық тудыратын қорғаныс ведомстволары қызметінің перспективалық бағыттарын талқылады. Кездесу соңында Қазақстан мен Армения қорғаныс министрліктері арасында 2024 жылға арналған екіжақты ынтымақтастық жоспарына қол қойылды. Армения қорғаныс ведомствосының делегациясы Ұлттық қорғаныс университетінде болып, Щучинск қаласындағы Шоқан Уәлиханов атындағы әскери колледждің оқу материалдық базасымен танысты. Қорғаныс министрі генерал-полковник Руслан Жақсылықов пен оқу-ағарту министрі Ғани Бейсенбаев жұмыс кездесуін өткізді. Өскелең ұрпақты әскери-патриоттық тәрбиелеу және балалар мен оқушылардың бос уақытын мағыналы ұйымдастыру мақсатында салалық ынтымақтастық перспективалары қаралды. Кездесу қорытындысы бойынша тараптар тиісті меморандум жасасу және өскелең ұрпақты әскери-патриоттық тәрбиелеу бойынша бірлескен жұмыс жоспарын жасау жөнінде жұмыс жүргізуге шешім қабылдады. Бұл бағыттағы жұмыс әрі қарай жалғасатынын айта кеткен жөн. Қорғаныс министрінің тыл және әскери инфрақұрылым жөніндегі орынбасары генерал-майор Қаныш Әбубәкіров еліміздің батыс өңіріне барды. Маңғыстау, Ақтөбе және Атырау облыстарының гарнизондарында қорғаныс министрінің орынбасары жеке құраммен бірқатар кездесулер өткізіп, пайдалануға берілген және салынып жатқан нысандарды тексерді. Ақтөбе облысының әкімі Асхат Шахаровпен және Маңғыстау облысының әкімі Нұрлан Ноғаевпен келіссөздер жүргізілді. Ақтау гарнизонының 1000-нан астам теңіз жаяу әскері жауынгерлік атыстарға қатысты. Қысқы оқу кезеңінің мамандық бойынша дайындық барысында әскери қызметшілер штаттық қару-жарақ пен әскери техниканың тактикалық-техникалық сипаттарын зерделеді. Жеке тәртіппен саптық және атыс дайындығын өтті. Жауынгерлік дайындық бойынша іс-шараларға 50-ге жуық әскери техника жұмылдырылды. Гвардейск гарнизонының артиллеристері де Мәтібұлақ оқу-жаттығу полигонында жауынгерлік атыс кезінде жауынгерлік шеберліктерін шыңдады. Сабақтарда артиллерия жауынгерлері қазіргі заманғы жалпы әскери шайқастың негіздерін іс жүзінде игереді. Ұрыс қимылдарының барлық түрінен машықтанып, дағдыларды пысықтайды. Есеп топтар құрамында әскери қызметшілер 152 мм МСТБ гаубицасынан және дүркіндетіп ататын прима реактивті жүйесінен практикалық оқ атуды орындады. Жауынгерлік дайындықтың келесі кезеңі взводтарды үйлестіру болмақ. 2 мәрте Кеңес одағының батыры Талғат Бегелдинов атындағы әуе қорғаныс күштері әскери институтының Ақтөбе әуе айлағында чехиялық Л-401 ұшақтарының алғашқы ұшулары өтті. Әуе кемесін пайдалануға дейін нұсқаушылар Чехияда 3 ай оқып, осы ұшақ моделін пайдалануға тиісті рұқсаттар мен сертификаттар алды. Ұшудың басталуы салтанатты жағдайда олардың дайын екенін мәлімдеумен және лентаны қиюмен басталды. Десанттық шабуылдау әскерлерінің парамедиктері сертификатталды. Медициналық емес құрамның әскери қызметшілері тактикалық медицина элементтерімен қоса алғашқы шұғыл көмек көрсету дағдыларын оқыту курсынан өтті. Сабақтар Қазақстан Республикасы Қорғаныс министрлігі әскери медицина орталығының тәжірибелі оқытушы нұсқаушыларының басшылығымен өткізілді. Курс аяқталғаннан кейін тыңдаушылар компьютерлік тестілеуден өтіп, практикалық емтихан тапсырады. Оларға алған дағдыларын тек қызмет барысында ғана емес, төтенше жағдайлар кезінде бейбіт тұрғындарға көмек көрсету кезінде де қолдануға мүмкіндік беретін сертификаттар беріледі. Атамның аманаты қоғамдық бірлестігі мен облыстық қорғаныс істері жөніндегі департаментінің өкілдері Латвияда қаза тапқан солдат Қалқай Сармантаевтың туған немерелері Бірлік пен Серік Қалтаевтарға ерлігі үшін медалін, жеке заттарын және оның зиратынан әкелінген бір уыс топырақты тапсырды. Қарағанды облысының тумасы Қалқай Сармантаев майданға 1943 жылы аттанған болатын. Қалқай Сармантаев жеңіске 3 ай қалғанда қаза тапты. Оның сүйектерін 2023 жылы Латвияда іздеу жасағы бауырластар зиратынан тапты. Одан басқа жеке заттары, қасығы мен ұштағышы да табылған. Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің әуе қорғанысы күштерінің арнайы әскери көліктік ұшағымен Атырау қаласына Қызыл әскері Қисым Әдиевтің сүйектері жеткізілді. Аталмыш рәсімге қорғаныс министрінің қалалық әкімдіктің қорғаныс істер жөніндегі департаментінің өкілдері және Сармат мамандандырылған мектеп-лицей интернатының оқушылары қатысты. 1942 жылы хабар ошарсыз кеткен Қисым Әдиевті Смоленск облысы
Темнин ауданы Батюшково ауылынан Феникс жасағының іздеушілері тапты. Сарбазға жаудың оғы тиген күйі қаза тапқан. Рәсім барысында қызыл әскердің сүйектері мен оның жеке заттары, каскасы мен медальоны жауынгердің туыстарына берілді. Енді сарбаз туған жерінде әскери құрметпен қайта жерленеді. Талдықорғанда қарулы күштері құрлық әскерлері бас қолбасшысының тәрбие және идеологиялық жұмыс жөніндегі орынбасары полковник Ермиян Бятов пен Жетісу гарнизонының әскери қызметшілері соғыс ардагері Ысқақ Құсайыновты ғасырлық мерейтойымен құттықтады. 1942 жылдан бастап Амур әскери теңіз флотилиясының Зенит дивизиясында қызмет етті. Ысқақ Құсайынов соғыстан 1947 жылы оралды. Отбасын құрды. Жұбайы Бақыш Әзбек қызымен бірге 2 қыз тәрбиелеп өсіріп, 9 немере, 26 шөбере, 3 шөпшек сүйді. Осы аптада соғыс ардагері Анна Котова да 100 жылдық мерейтойын атап өтті. Қарағанды жергілікті әскери басқару органдарының өкілдері мен жас сарбаз балалар жасөспірімдер қозғалысының тәрбиеленушілері ардагерді туған күнімен құттықтап барды. 1943 жылы 18 жасында Анна Котова Воронеж облысынан 2-ші Украина майданының 65-ші эвакуациялық ауруханасына жіберілді. Анна Котова көптен күткен жеңістен кейін 1 жылдан соң елге оралды. 1977 жылы зейнетке шыққанға дейін Анна Никаноровна Осакаровкадағы денсаулық сақтау мекемелерінде жұмыс істеді. Көрсеткен ықыластарын қабыл алған ол қонақтарға жылы лебіздері үшін алғыс айтты. Елордада Кеңес одағының батыры, халық қаһарманы, армия генералы Сағадат Нұрмағамбетов атындағы әскери колледжде Қазақстан Халқы Ассамблеясы мүшесі қазақ батырларының дәстүрлерін жалғастырушы Сергей Цирульниковтың кездесуі өтті. Ассамблея мүшелері оқушылармен, студенттермен, ауыл жастарымен мотивациялық кездесулерді тұрақты түрде өткізеді. Олардың қызметі жас ұрпақты әскери-патриоттық тәрбиелеуге, Қазақстан халқының бірлігін нығайтуға, бұқаралық спортты дамытуға, ауыл мектептеріне көмек көрсетуге және қайырымдылыққа бағытталған. Қорғаныс ведомствосында Қазақстан Республикасы қорғаныс министрінің режимі мен қауіпсіздігін қамтамасыз ету бойынша әскери полиция жасағының құрылғанына 21 жыл толуына арналған салтанатты іс-шара өтті. Бұл құрылым қорғаныс министрінің директивасымен 2003 жылы 22 қаңтарда қорғаныс ведомствосының әкімшілік ғимараты пайдалануға берілген кезде құрылды. Жасақ әскери қызметшілердің жоғары кәсіби шеберлігін олардың әртүрлі деңгейдегі жаттығуларда, халықаралық армия ойындарында және қарулы күштердің әскери тактикалық жарыстарында көрсеткен нәтижелерінен байқауға болады. Елордалық бригадада армиялық қоян-қолтық ұрыстан 68-665 әскери бөлімі командирінің кубогына турнир өтті. Жарысқа 150 әскери қызметші қатысты. Олардың ішінде мерзімді қызметтің сарбаздары, келісімшарт бойынша әскери қызметшілер және офицерлер 8 салмақ дәрежесінде сынға түсті. 2 күндік жарыс қорытындысы бойынша офицерлер мен келісімшарт бойынша әскери қызметшілер арасында елордалық бригаданың барлаушылар командасы чемпион атанды. Мерзімді қызметтегі сарбаздардың арасында шабуылдау батальонының командасы алды. Жеңіске жеткен командалар бригада командирінің ауыспалы кубоктарын иеленді. Турнирдің жеңімпаздары мен жүлдегерлері медальдармен және грамоталармен марапатталды. Үздік жауынгер спортшылар алда Қазақстан Республикасы қарулы күштері құрлық әскерлері бас қолбасшысының кубогына арналған турнирге қатысады.